Биыл Оралда апатты деп танылған үш тұрғын үй реновация бағдарламасы аясында сүріледі. Бұл туралы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары мәлімдеді. Қазіргі уақытта бағдарлама аясында сүрілген апатты үйлердің орнына жаңасын салу жұмыстары жүріп жатыр. Толығырақ сюжетте. Бүгінде Орал қаласында 54 апатты 310-ға жуық тозығы жеткен тұрғын үй бар. Биыл тұрғын үйлерді қайта жаңғырту бағдарламасы аясында апатты жағдайдағы 3 тұрғын үйді сүру жоспарлануда. Құмар қараш 33/1 үйде бізде қазіргі уақытта жеке кәсіпкер жаңағы застройщик инвестормен және де сол үйде тұрып жатқан хозяиндермен үйдің иелерімен қарқынды жұмыс жүргізілуде. Договорлар құжаттарға қол қойылып жердің құжаттары дайындалды. Некрасов 14 мекенжайы бойынша бізде жердің құжаттары қарқынды жүргізіліп жаңартылуда. Кей апатты үйлерді сүру жұмыстарын орындау кезінде кездесетін бірқатар қиындықтар да жоқ емес. Сол үйдің қасында вышка связи бар. Да? Бұл байланыс вышкасы. Бұл байланыс вышкасы, бұл жұмыс жасап тұрған байланыс вышкасы. Сол байланыс вышкасын уақытша сөндіріп, оны басқа жерге орналастыру қазір сұрақтары жүргізіп жатыр, сол сұрақты шешу жүргізіп жатыр. Себебі оның барлығы да біраз уақытты талап етеді және де біраз қаражат талап етеді. 1,5-2 жыл ішінде сүрілген үйдің орнына жаңа тұрғын үйлер бой көтереді. Молдавская 2/1 мекенжайында орналасқан екі қабатты 16 пәтерлі үйдің орнына қазіргі уақытта 9 қабатты тұрғын үй бой көтерді. Су жаңа пәтерлер ескі пәтер аумағына сай көлемде беріледі. Жар 64 таза тастан салған кірпіштен жергілікті заводтардан алып. Енді мына газопровод жүргізілді. Наружный, внутренний, ішкі сыртқы жұмыстары бітті. Теплотрасса жылу беру мына бітіп тұр. Ішіндегі жылу батареи, стояктары бәрі салынды. Төбесі мягкий кровли жапсырылып жатыр. Осы бір жұманың ішінде бітеді. Мамандар апатты үй тұрғындарына құжаттарын алдын ала дайындап, ертерек қамдануға кеңес береді. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.